Акыштың мемлекеттік қарызы жыл санап ұлғайып барады. Берешек сомасы бүгінде 20 триллион долларға жуықтаған. Елдегі сарапшылар болса, бұл жайттың алып экономика атына жақсылық әпере қоймайтын айтуда. Яғни тағы да мемлекеттік салық төлемдері жоғарылап, бюджеттік шығыстар азаяды және қымбатшылық дендеуі мүмкін. Сондықтан билік таяу арада шұғыл шешім қабылдауға мәжбүр. Қарыз мәселесі әзірге Конгресте қаралып жатқанда тілшіміз Жігер Сәрсен мәселенің мән-жайын анықтап көрді. Акш кезектірет мемлекеттік қарыз мөлшерін арттырып жіберді. Апта басында елдің қаржы министрлігі берешек көлемі 18,1 триллион долларға жеткенін мәлімдеп, Конгреске хат жолдағаны белгілі. Бұл мемлекеттің жалпы ішкі өнімінен де артық сома. Демек, ел үкіметі үшін нағыз тықыр таянғанға ұқсайды. Биліктің алдында жаңа қаржылық кезең басталғанға дейін жедел әрекет ету міндеті тұр. Үкіметтің екі таңдауы бар: мемлекеттік қарыз көлемін арттыру немесе шығындарды қысқарту. Әзірше бас қазыналық ведомство өзінің қаржылық міндеттерін орай қандай да бір шұғыл шешім қабылдауға дайын отыр. Олардың қатарында мемлекеттік және муниципалдық қазыналық құнды қағаздар шығаруды доғара тұрып, зейнетақы, мүгедектер мен мемлекеттік қызметкерлерге төленетін әлеуметтік төлемдер қорына қаржы құю. Стивен Мур бұрынғы бюджет маманы, тәжірибелі экономист, бүгінде Wall Street Journal басылымына ұдайы мақалалар жазып тұрады. Мемлекеттік қарыз деңгейінің аспандап шыға келгені алып державаның атына абырой әпермейді деп есептейді ол. Мемлекеттік қарыздың жыл санап ұлғайып келе жатқаны қарапайым халықты алаңдатқанмен, ресми Вашингтонның оған әлі күнге дейін үйреншікті қарауы қынжылтады. Созылмалы дертке айналған берешек мөлшері жылына жарты триллионнан бір триллион долларға дейін үстемеленіп келеді. Егер біз нағыз экономикалық супер держава атанғымыз келсе, қарыздың бұлай шарықтай бергені жақсы емес. Жалпы ақштағы мемлекеттік қарыз түйткілінің талай жылдан бері түйінін тарқамай келеді. Берешек көлеміне қатысты биліктің конгреспен ақылдаса отырып шешім қабылдау шарасы 1917 жылдан бастап қолға алынды. Мемлекеттік қарыз мөлшері сол уақыттан бері ондаған есе ұлғайып отыр. Мәселен, 1910 жылы оның көлемі небәрі 2,7 миллиард доллар болса, жалпы ішкі өнімдегі үлесі 8% еді. Арада бір ғасырдан соң, яғни 2011 жылға қарсы сомасы 15,1 триллион долларға жетіп, тұңғыш рет елдің жалпы ішкі өнім деңгейімен теңесіп шыға келді. Ал 2013 жылы ол 17,5 триллионға, енді міне 18,1 триллион долларға жетті. Елдің әскери компанияларына да үлкен шығын жұмсалып отыр. Мысалы, Ирак пен Ауғанстандағы іс-қимылдарды қаржыландыруға берілген қарыздардан шын мәнінде оның пайыздық төлемі әлдеқайда көп болған жайттарды білеміз. Өзге мемлекеттерден қарыз алу мен бюджет тапшылығының еселене түсуі біздің болашағымызға үлкен қауіп төндіріп отыр. Ең дұрысы, мемлекет тапқан табысына қарап, жарататын бұрынғы жағдайға қайта оралуымыз керек. Сарапшылар мемлекеттік қарыз мөлшерін рұқсат етілген деңгейден асыру төңірегіндегі бұл жолғы даудың жеңіл болмайтынын айтуда. Оның саяси себебі де бар. Өйткені елдегі атқарушы билік демократтардың, ал заң шығару республикалықтардың уысында тұр. Екі саяси күштің арасындағы тартыс немен аяқталса да, қалыптасқан қарыз машақаты ақш экономикасы мен халықаралық нарықты айналып өтпесі анық. Америка Құрама Штаттарынан Жігер Сәрсен, Анар Гарип, Вашингтон.